Бүгін Астанада мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова тұңғыш президент күніне орай Ұлы Отан соғысының ардагерлерімен кездесті. Жиынға жеңістің 70 жылдығында Мәскеу мен Бейжіңде өткен әскери шерулерге қатысқан Ахатбек Мадияр, Азиз Жолдыбаев, Олег Линник сынды майдангерлер қатысты. Басқосуға жиналғандар сұрапыл жылдарды еске алды. Сөйтіп сөз арасында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевпен өткен кездесулер жайлы да қызықты әңгімелер айтылды. Жалпы Мәскеу мен Бейжіңде өткен әскери шерулерге елімізден 13 ардагер шақыртылған болатын. Олар Ресей және Қытай басшылығы тарапынан жоғары дәрежелі ордендерге де ие болды. Ал бүгінгі кездесуде Гүлшара Әбдіқалықова ардагерлерге қаржылай сыйақы табыстап, еліміздің өзге аймақтарында да сұм соғысты көзімен көрген майдангерлерге осындай құрмет көрсетілетінін жеткізді. Елбасының атынан осы жылы ардагерлердің өздері атсалысып өткізген іс-шараларына үлкен рахмет айтайын деп отырмын. Әсіресе мына Пекиндегі және Москвадағы парадқа қатысқан ардагерлер үлкен үлес қосты. Біздің еліміздің атымыздан қатысып, осы жақсы абыроймен келді деуге болады. Сондықтан сол үшін сіздерге үлкен рахмет. Президентіміз елдің, халықтың бақытына туған өзгеше адам ба деп өз басым ойлаймын. Сондықтан ел ағасыз болмайды, тон жағасыз болмайды дейді. Еліміздің ел басшысы болған президентіміздің денсаулығы мықты болсын. Әлді бұлы асар, алар асуы биік болсын, келешегі жарық болсын, ел үшін, халық үшін, жер үшін қызмет етсін.